Бақа мен кірпі. Көлшік маңындағы көгалда бақа мен кірпі бір-бірінің түрін көріп қайран қалысыпты. Көзі бадырайып, жүрегі лүпілдеген бақа. Тұла бойын түгел тікенек, не деген тұрпайысың? Депті кірпіге. Бақаға батпай бұйығып тұрған кірпі. Өзгелердің көзінше тұла бойын тыртиып жаланаш жүрген сенің түрінде келісіп тұр екен. Түріңді көргенде денемнің түршіккенін көрсен, деп тікенектерін тікірейтіп, тұмсығын тыжырайтып күліп жіберіпті. Екі аяғымен жер тіреп, еңсесін көтеріп, көлбақа іштей сескенсе де есесін жібергісі келмей. Осы көкмайсаға бір аунамай, өмір бойы тікенек арқалаған тіршілігін құрсын, депті көмейі бүлкілдеп. Бұт борбайынды шөпке жырғызып, жаланаш жүрген сенің тіршілігін құрсын, депті кірпік тікенек арқасын шөгірге үйкеп қойып. Бақа сол тікенек өзіне қадалғандай қаймығып, былай деп бақылдай жөнеліпті. Жан сая деп білгенім, жалғыз ғана көл менің, жап жаланаш жүргенім, жай мәнісі сол менің. Жалынайын мен кімге, жан қысылса әрдайым, суға дереу сүңгуге, жаланашпын таптайын. Бақа жайын түсінген кірпі де, қартысы жазылып тіл қатыпты. Бар шыныңды бүкпеген, мен де сенің өзіңдей, біреу көрсе бүктелем, өлі тірім сезілмей, домалаған тікенге, көзі барлар жолар ма? Көне қоймас икемге мен бір жатқан шонайна. Жыланды да жабысып, жылжытпаудың ебіс осы. Қамшыласа алысып, қам болады денесі. Кірпі сон айтып, жылан ұстағандай жырыла қалыпты. Бақа шоп етіп суға сүңги жөнелді.